Саламатсызбы, құрметті студенттер. Қазақстан және шет елдер тарихының тарихнамасы пәні бойынша дәріс тақырыбы кіріспе, ежелгі және орта ғасырлық Қазақстан тарихының тарихнамасы. Дәріс тақырыбының негізгі сұрақтары. Бұл деген силабуста көрсетілген. Қысқаша айтып кеткенде, курстың пәні, міндеттері және маңызы, Қазақстан тарихы бойынша ежелгі тарихнама, Геродот, Страбон, Фукидид және тағы басқа зерттеушілердің еңбектерін тақырыптары мен мазмұндары, көне түркі руникалық жазба ескерткіштері, 6-10 ғасырлардағы Қазақстан территориясында және халқы туралы. Ғалымдар Рашид Аддиннің түркі және монгол халықтары туралы тарихи энциклопедиясы, Мұхаммед Хайдар Дулати Қазақстан тарихын зерттеуші ретінде. Дәрістің мақсаты. Назарға ұсынып отырған дәріс тақырыбы бойынша ежелгі және орта ғасырлық Қазақстан тарихының тарихнамасының мәселелерге жан-жақты сараптама жасау мақсаты қойылған. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Қазақстан тарихы бойынша ежелгі тарихнамасын бағыт-бағыттарын, жетістіктермен кемшіліктерін, үрдістер мен мәселелерді айқындауда көптеген тарихи зерттеулер мен құжаттарға ғылыми әдебиеттерге сүйену. Ежелгі және орта ғасырлық Қазақстан тарихының тарихнамасы туралы тарихи деректер арқылы көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Қазақстан және шет елдер тарихының тарихнамасы пәні. Тарихнамада тарих ғылымының пайда болуы, қалыптасу, өзгеру және даму процестерін қарастырады. Курс мақсаты Қазақстан және шет елдер тарихының тарихнамасын негізгі концепциялармен таныстыру және күрделі еңбектері жөнінде мәлімет ұсыну, оның дамуын өлшемдерін анықтау, әр түрлі көзқарастар бойынша түбегейлі шешімдерді айқындау. Қазақстан және шет елдер тарихының тарихнамасы пәнді толық меңгеру үшін студенттер курсын зерделеудің негізгі міндеттері теориялық біліммен қатар практикалық дағдылар беруге де міндет етіп, студенттердің тіл деректерін нақты танып, сөйлеу, жазу мәдениетін жетілдіру мақсат ете отырып, оларды ғылыми зерттеу жұмыстарына бейімделуіне де баса назар аударады. Қазақстан тарихы бойынша ежелгі тарихнама. Ежелгі дәуірдегі әуелгі және кейінгі орта ғасырлардағы Қазақстан тарихи жөніндегі мәліметтер түрлі тілде: көне парсы, көне грек, латын, қытай, көне түрік, араб, парсы, түрік тілдерінде жазып қалдырылған. Бұл түпкі деректерлермен ақпараттық деңгей оның хронологиялық және аумақтық шектелуіне, сондай-ақ осы аймақтық халықтар мен тайпалары тарихының мейлінше әр түрлі болуы салдарының ерекшеленеді. Сондай-ақ тарихи үрдістің дамуына қарай жазба ескерткіштерінде нақты материалдарын жинақталуы да өскелен бағытта жүреді. Археологиялық қазба жұмыстарының нәтижелерімен ұштастырып алғанда жазбаша ақпараттың сипаты мен мазмұны жөнінен бұлайша алуан түрлі болуы 2,5 мың жылдықтан астам уақыт бойындағы тарихи оқиғаларды, Қазақстанның әр түрлі этностарын, шаруашылық және әлеуметтік қатынастарын, мәдениетін, тұрмысы мен әдет-ғұрыптарын зерттеуге мүмкіндік береді. Деректерлермен негізгі топтарын сипаттамасына тоқталайық. Қазақстан халықтарының тарихи жөніндегі ежелгі жазбаша деректеме 1-ші Дарий және Ксеркс патшалардың Ахеменид державасында қолданылған негізгі 3 тілде: көне парсы, элам және аққат тілдерінде жазылған. Дарийдің үкімет басына келуінің және содан кейін болған азамат соғысының
мән-жайы туралы баяндалатын бірінші дәріндің бихистун жазбасының мейлінше зор маңызы бар. Құрметті студенттер, бұл сүретте бихистун жазбалары көрсетілген. Назар аударыңыз. Жазбада елдер тайпалық облыстар тізіп келтіріп, таяу және орта шығыстың сондай-ақ орталық Азияның тарихи географиясы жөнінде едәуір материал берілді. Қазіргі уақытта ғылыми әдебиетте, әсіресе археологиялық әдебиетте сақ тайпаларының аталған жазбалары Хаома Варга мен Тиграхауда Қазақстан аумағына қатысты деген пікір орныққан алайда Ахименидтер дәуірінің басқа жазбаларын тарата отырып, жазба деректеріне мұқият талдау жасау бұл тайпалардың Хамун көлі ауданында қазір Иран мен Ауғанстан шекарасында кейіннен Сақастан аталған ауданда орнасқанын көрсетеді. Келесі сұрағымыз бұл деген грек ғалымдар Геродот, Страбон, Фукидид және тағы басқа зерттеушілерін еңбектерін тақырыптарымен мазмұндары. Геродот – ежелгі дәуірдегі грек тарихшысы. Тарихтың атасы деп танылған Жихангес. Ол шамамен біздің заман бұрынғы 484-425 жылдары өмір сүрген. Геродот кіші Азиядағы Каликарнас қаласында дүниеге келіп, жас кезінде әміршілерге қарсы топта болған үшін елінен қуылған. Геродот көрген, естіген, оқыған материалдарын жинақтап, артына тарих атты үлкен еңбек қалдырды. Құрметті студенттер, мына суретте Геродот бейнесі көрсетілген. Оның тарихы еңбегі тарих деп аталған. Назар аударыңыз. Ғалым Страбон, ежелгі грек географы, тарихшы, Грекия, Кіші Азия, Италия және Египетке саяхат жасаған. Ол қазіргі күнге жетпеген 47 кітаптан тұратын тарихи жазбалардың дайындаған және 17 кітаптан тұратын география атты еңбектің авторы. Құрметті студенттер, осы суреттерге назар аударыңыз. Бұл деген Страбон портреті және Страбон еңбегі география 17 кітаптан тұратын. География 7-ші кітабының Македония мен Фракияға арналған бөлігінен басқа барлық кітаптары сақталған. Бұл еңбектің тек алғашқы екі кітабы теориялық сипатта, қалған бөлігі сол дәуірдегі елдер мен аймақтарды суреттерге айналған. 11-14 кітаптар солтүстік және шығыс Қаратау маңы Кіші Азия. 15-17 кітаптарда Үндістан, Месопотамия, Арабия, Египет туралы. Онда сол кездегі көптеген елдер мен халықтардың тұрмысы мен мекені туралы мол мағлұмат берілген. Келесі біздің ғалым бұл Фукидид, ежелгі грек тарихшысы. Пелопоннес соғысы кезінде 424 жылы әскери стратег болды және Фракия жағалауында Афина эскадрасын басқарды. Ғалым Фукидид тарих атты еңбек жазды. Шығарма 8 кітаптан тұрады, бірақ аяқталмаған. Еңбек Пелопоннес соғысының 431-404 жылдардағы тарихына арналған. Назар аударып, осы суретте Фукидид бейнесі көрсетілген. Келесі сұрағымыз бұл деген көне түркі руникалық жазба ескерткіштері 6-10 ғасырлардағы Қазақстан территориясы және халқы туралы. Көне түркі жазба ескерткіштері, түркі руникалық жазба ескерткіштері 7-9 ғасырлардағы көне түркі ойма жазулары мен қол жазбалары көне түркі әліпбетіндегі әр алуан мәтіндер. Көне түркі жазба ескерткіштері арқылы қазіргі түрік халықтарының
көне тілін, тарихын, этногенезін, географиясын, рухани мәдениетін, жазба дәстүрін, әдет ғұрыптар мен дүниетамын білуге болады. Көне түркі жазба ескерткіштері табылған аймақтарда Сібірдегі Енисей, Лена өзендерінің аңғарлары, Монголиядағы Архон, Онгин, Селенгі өзендерінің алқабы, Орта Азия мен Қазақстандағы Талас пен Сыр бойы, Ертіс пен Іле қойнауы жатады. Орыс этнограф-ғалымы Ядринцев 1889 жылы Монголиядағы Архон өзенінің құйылысында қос тілдік жазуы бар ерекше үлкен екі тас тапты. Кейіннен біреуі Белге қағанға, екіншісі оның інісі Күлтегенге қойылғаны белгілі болып, мазмұны толық анықталды. Бұл ескерткіштерден бір қырыны Қытай иероглифтерінен ойылған, ал үш қырына ойылған жазу таңбалары Сібір руналарына, Енисей бойынан табылған жұмбақ жазуларға ұқсас руникалық жазулар деп аталады. Құрметті студенттер, назар аударыңыз, бұл деген күлтегін жазбалары. Фин және орыс ғалымдары жүргізген арналу зерттелер нәтижесінде Архон және Енисей ескерткіштерінің нұсқалары жинақталып, жарияланған атластар жарық көрді. Дания лингвисі Томсон 1893 жылы түркі руникалық Архон Енисей таңбаларының дыбыстық мағыналарын негізінен дұрыс анықтап, академик Радлов 1894 жылдың қаңтарында көне түркі тілінде жазылған Күлтегін ескерткішіндегі руникалық жазудың тұңғыш аудармасын берді. Ғылымда ашылған бұл жаңалық тіл бөлімінің тарихи салыстырмалы бағытын белгілеп, түркі тану ғылымын жүйеге келтіру ісінде мықты қызық болды. Ал құрметті студенттер, алдыңызда бұл руникалық жазбалары көрсетілген. Назар аударыңыз. Мұнан кейін көне түркі жазба ескерткіштері тек тастарға ғана қашылмағандығы, металл және саз балшықтан жасалған түрлі бұйымдарға ойып жазылғандығы да айқындала түсті. Монголиядағы, Сібір мен Азиядағы айқындалған түркі руникалық ойма жазуларының жалпы саны әзірше 200-ге жуық. 20-шы ғасырдың бас кезінде Шығыс Түркістандағы түркі руникалық жазуының шамандық, манихейлік, буддалық дін және зан мазмұнында қағазға жазылған нұсқалары айқындалды. 1932 жылы Талас алқабынан ағаш таяқшаға ойылған руникалық жұмбақ жазу табылды. Келесі сұрағымыз көне түркі руникалық жазба ескерткіштері 6-10 ғасырлардағы Қазақстан территориясында және халқы туралы Қадырғали Қасым Жалайыри туралы еңбектері айтылады. Ғылыма, ғалым, белгілі би. Қадырғали Қасымұлы Жалайыри Жалайыр тайпасынан шыққан. Қадырғали Жалайыр хан ордасында жас бекзадалардың ақыл ғойы, тәрбиешісі, ханның қарашасы, ақылшысы, кенешісі болған. Осы кезде Қадырғали Жалайыри тікелей ғылыммен шұғылданған. Ол 1606 жылы өзінің Жами ат-Тауарих атты шежіре кітабын жазуға кірісіп, оны 1602 жылы аяқтаған. Шежіренің көлемі 157 бет, Қытай қағазына аса ұқыптылықпен жазылған. Қадырғали Жалайыри осы шығармасын шығыс ғұламаларының дәстүрлі бойынша орыс патшасы Годуновқа арнаған.
ол жырақта жүрсе де қазақ хандығының саяси әлеуметтік жағдайларын, Қазақстанда рулық, патриархалдық, феодалдық қатынастарын қалыптасу, хан төңірегінде султандар мен қарашалар, бектер мен хафиздер, тағы басқа жайлы деректе мәліметтер жазып қалдырған. Рашид ад-Дин, ад-Диннің түркі және монгол халықтары туралы тарихи энциклопедиясы. Құрметті студенттер, суретке назар аударыңыз. Бұл деген Рашид ад-Диннің кітабы көрсетілген и Рашид ад-Динге арналған памятник туралы суретті қараңыз. Рашид ад-Диннің парсы тіліндегі Жамид ат-Таварих шежіре кітабында сүйене отырып, Шыңғысхан әулеті және оның өзі жайында аса мол деректер келтіреді. Жамид ат-Таварих екі нұсқасы белгілі. Оның біреуі Березин 1825 жылы Қазан университетінің қызметкері Ибрагим Халфиннің алып, 1854 жылы Қазанда бастырған. Бас аяғы толық емес. Бұл басылымен Шоқан Уәлиханов көптеген татар қазақ ғалымдары таныс болған. Ал 1922 жылы Қазан молдасы Галеевтің Орталық шығыс кітапханасында мұраға қалдырған кітаптарының ішінен Жамид ат-Таварихтың екіншісі толығырақ нұсқасы табылады. Шежіре қазақ тілінде алғаш 1989 жылы, одан соң 1991-97 жылдары жарық көрген. Сол көшірмені шығыс қолбы қол жазбалар жағына бастырғанда профессор Березин былай деп алғы сөз жазыпты. Біз шығармаға қандай ат берілгенін білмейміз, бірақ кітаптың негізгі бөлігі Рашид ад-Диннің әйгілі туындасының қысқаша аудармасынан тұрғандықтан біз оның атын да қол жазбамызға бере аламыз. Сүйтіп ол Қадыр Али еңбегін оның нағыз аты анықталатын көшірмесі табылғанша Джами ат-Таварих жылнамалар жинағы деп атауды ұсынған. Профессор Көйгелдеев былай дейді. Өкінішке орай қол жазбаның кейінірек Петербургтен табылған екінші көшірмесінде де еңбектің автор берген аты жоқ болып шықты да. Ол сол Жами ат-Таварих жылнамалар жинағы атанған күйінде қала берді. Бұл жағдай тарихшы ғалымдар арасында Қадыр Али би еңбегінен дербес деректік мәнін тұра бағалауға едәуір кедергі жасады. Басқаша айтқанда оны Рашид ад-Дин жұмысының түрікше нұсқасы ретінде ғана қарауға негіз болды. Бұл профессор Көйгелдеевтің Қазақ тарихы журналында 1994 жылы мақаласында көзқарасы көрсетілген. Құрметті студенттер, назар аударыңыз. Мұхаммед Хайдар Дурати, Қазақстан тарихы зерттеушісі. Суретте бейнесі көрсетілген. Тарихи Рашиди, Рашидтің тарихы. Өмір сүрген тарихшы 1499-1551 жылдары мемлекет қайраткері Мұхаммед Хайдар Мырза Дулати. Еңбегі Тарихи Рашиди 1541-46 жылдар аралығында Кашмир өлкесінде жазылған. Еңбекте 14-ші ғасырдың ортасынан 16-ші ғасырдың 40-ші жылдарында дейінгі Моғолстан, Шығыс Түркістанның тарихы баяндалады. Сондай-ақ, тарихи Рашидиде 14-16 ғасырлар Қазақстан, Орта Азия, Ауғанстан, Солтүстік Үндістан, Тибет тарихына қатысты күнді көптеген мәліметтер бар. Тарихи Рашиди парсы тілінде жазылған шығарма. Ол екі бөліктен дафтар тұрады. Және 1541-42 жылы екінші бөлік, ал 1546 жылы бірінші бөлік жазылған.
Құрметті студенттер, Мұхаммед Хайдар Дулати еңбегі кітабы «Тарихи Рашиди». Неге осылай аталған туралы үш себебі болған. Біріншісі, Тоғлық Темір ханды ислам дініне енгізген Аршад-ад-дин шейхтің құрметіне. Тоғлық Темір ханның өз халқын дұрыс жолмен рушт бастап жүргенің құрметіне. Сол кездерге Қашғарда билік құрған отырған Абдрашид ханның құрметіне арналған. Тарихи Рашиддин тарихи және мемуарлық бөліктерінде Моғолстандағы Шағатай әулеті билеушілерінің тарихи жүйелі түрде баяндалады. Дулат тайпасы әмірлерінің өміріне қатысты тарихи жәйттер суреттеледі. Тарихи Рашиди еңбегінің орта ғасырлық Қазақстан тарихи үшін маңызы өте жоғары. Алғаш рет бұл еңбекті 15-ші ғасырда ортасында Қазақ хандығының Шу өзені бойымен Қозы басы тауы аралығында құрылғандығы. 15-ші ғасырдың ортасына 15-ші ғасырдың 30-ші жылдар аяғына дейінші Қазақ хандығының қысқаша саяси тарихи баяндалады. Тарихи Рашиддин нұсқалары әлемнің көптеген қалаларының көз қол жазбалар қортында, ТМД елдерде ішінде Санкт-Петербург, Ташкент, Душанбе қалаларында сақтаулы. Европа ғалымдары ішінде тарихи Рашиддин деректен Эрскин 19-ші ғасыр ортасында пайдаланса, Денисон Росс 1895 жылы алғаш рет еңбекті ағылшын тіліне аударып баспадан шығарады. Орыс тілінде тарихи Рашиддин деректерін бірінші рет 19-ші ғасырдың ортасында ғалым Вельяминов Зернов өз еңбегінде қолданылады. Тарихи Рашиддин орыс тілінде толық ғылыми аудармасы 1996 жылы Ташкентте, 1999 жылы Алматыда жарыққа шықты. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың бекіту сұрақтары. Бірінші сұрақ, курстың пәні міндеттері және маңызына сипаттама жасаңыз. Келесі сұрақ, зарастримдзі діннің қасиетті текстер жиынтығы Авестада қарастырылған мәселелерді антаңыз. Келесі сұрақ, Геродот еңбегінің тақырыптары мен мазмұндарына сараптама жасаңыз. Келесі сұрақ, Рашид ад-Диннің түркі және моңғол халықтары туралы тарихи энциклопедиясына анализ береңіз. Мұхаммед Хайдар Дулати Қазақстан тарихи зерттеуші ретінде сипаттама жасаңыз. Құрметті студенттер, назарға аударыңыз, бұл деген ұсынылатын әдебиет, бұл дәріс тақырыбы бойынша. Осымен дәріс тақырыбы аяқталған. Назарларыңызға рахмет.